Ақ тілек пен Астана. Осындай атаумен елорданың 20 жылдығына орай Астана қаласы мемлекеттік академиялық филармониясының ұжымы Атыраудағы халық шығармашылық орталығында өнер көрсетті. Шараға жиналған көрермен классикалық және эстрадалық вокал солистерінің өнерлеріне тәнті болды. Айта кетейік, гастрольдік сапармен келген ұжым алдағы уақытта Ақтау, Маңғыстау қалаларында өнер көрсетпек. Атырау қаласының тұрғындарына үлкен рахметімізді айтамыз. Кешегі мәдениет күні қызметкерлерінің мерекесінде алғаш аяғымыздың табанын сіздердің қалаларыңызға аттап, бізді сондай бір үлкен құрмет қошеметпен қарсы алып алды. Сондықтан Атырау қаласына үлкен рахметімізді айтамыз.